Сәлем барлықтарыңызға. Бүгін тақырыбымыз сыртына іштей сызылған шеңбер. Енді қазақшасын дәл осылай айтыптым, бірақ орысшасында внеписанная окружность дейді, ағылшынша inscribed circle дейді. Осыған қараған кезде сыртына іштей сызылған шеңбер деп атадым. Бірақ бұл енді кішкене спорный момент болуы мүмкін кейбір кісілер үшін, бірақ сонда жалғастырайық осы бойынша. Сыртына іштей сызылған шеңбер деген не? Ең алдымен мынандай бір шеңбер, үш бұрышты алайық, иә. То есть сыртына дегенде үш бұрыштың сыртына, иә, үш бұрыштың сыртына. Әлі жазуым керек. Үш бұрыштың сыртына іштей сызылған шеңбер. Мысалы үш бұрышты, иә. Сырты дегеніміз мына сыртындағы сыртқы бұрышы бар ғой. Бір. Осы сыртқы бұрышы арқылы шыққан бір осы кеңістікте осындай бір шеңбер, который жаңағы үш қабырғасы орналасқан түзуге түзумен қиысады. Дәл осындай шеңберді біз сыртына іштей сызылған шеңбер деп атасақ болады. Бұл жерде қандай нәрселер бар? Ну, қандай қасиеттер бар? Бұл жерде мына нәрсені қолдансақ жеткілікті. Мысалы, мынау x болса, мынау x болса, мынау да x болады. А мынау y болса, менде екі жанама бар да. Мына жердегі жанамалар бар, иә, кесінділері. Жанама арқылы пайда болады. Y те y. Және мына жерде тағы бір жанама бар да. Екеуі бір-біріне тең болады. Да? То есть дөңгелекте болайық. Екеуі тең болады. Сосын мынандай бір не бар екен да. Типа а штрих пен ап, ол екеуі u дегеніміз периметрдің жартысы. Мына үш бұрыштың периметрінің жартысы. Осы периметрдің жартысы u деп алатын болсақ, онда а штрих пен ап осы ұзындықтар нешеге тең екен? Оказывается, u минус с ға тең екен. А сонда мына барлығы u ге тең болады екен. Мынау u ге тең болады. U деген жаңағы полупериметр дейді орысша айтқан кезде, яғни жартылай периметр. Сонда мынау қабырғалары, мынау екі жанамадан пайда болған кесінділер, ол мына үш бұрыштың жартылай периметрінің ұзындығына тең болады екен, периметріне тең болады екен. Мына жерде көрсеңіздер болады. Оны қалай дәлелдейді? X плюс Y ол b ға тең болсын, иә, өйткені мынау b ғой. Мынау b, ал мынау c, иә, мынау a деген сияқты да. Онда a плюс c x плюс y ге тең, бұл нәрсе, бұл бізде периметр. Яғни мынау қабырға ұзындықтарын қосатын болсақ, ол бізде периметр болады. Енді периметрі а плюс с плюс б деп қарастырамыз, иә. Енді ары қарай б а мен б с екеуі тең. Б а штрих пен б с штрих екеуі тең. Вот с плюс х пен а плюс у, яғни а плюс у-дің қосындысына тең болады. Екеуін қосатын болсақ, бізде не болады? А қосылған x плюс y қосылған c болады. Бірақ x плюс y b ға тең екенін білеміз. И бұл бізде енді периметр ғой. Ол мына екеуін қосын. Ал мына екеуі тең болып тұр. Тең болып тұрғандықтан бұлар 2 болады да, 2 штук болады. 2 штук болған үшін бұларды 2-ге бөліп тастаймыз. Сонда, яғни периметрді 2-ге бөліп тастаймыз. Сонда ол периметрдің жартысына тең болады екен. Есептерде ары қарай бұл формула ретінде жаттамай ақ қойыңдар, бірақ біліңіздер да әрдайым осы нәрсені. Бірақ есеп шығарған кезде жаңағыдай осы дәлелдеу арқылы есепті шығара берсе болады. Мысалы мына есепті қарайық. Мына есепте так, f сын табу керек біз. Бізге мынаны табу керек, f сын табу керек. Бұл f сын табу үшін ең алдымен давайте мынаны x деп аламыз, иә, x. X деп алғаннан кейін мына барлығы 8 плюс x ге тең болады. Мынау да бір какой-то неге тең болады, иә, x ге. Ну, то есть 8 плюс x ге тең болады. И сол үшін біз бүйтіп жазамыз, да, мысалы мына жерде bd be ге тең ғой, мына екі кесінді тең болады, иә, бір-біріне. bd be ге тең болып тұр. Тең болып тұр, онда 8 плюс x қосылған 8 плюс x тең болады, оған қосылған c е. Вообще c е-ні x арқылы тауып аламыз, да. И біз білеміз, что ац дегеніміз, яғни мынау ац берілген, что 6-ға тең екен. Біз мынаны x деп алдық қой. Онда мынау бізде x арқылы көрсететін болса, x минус 2-ге тең болады. Екеуінің қосындысы 6-ға тең. 6-ға тең болғандықтан мына жерде 2x 8-ге тең болады да, и
X'imiz 4 кетен болып. 6 F дегеніміз, о 4-тен 2-ні азайтамыз, яғни 2 кетен. Так, келесі есебімізді қарайық. Келесі есебіміз. Да, бірінші түсіндіріп өтейік. Радиус, о, шеңберінің радиусы 5 сантиметрге тең екен. На радиус 5 сантиметрге тең болады екен. Давайте сол радиусты біз сызайық осы жерде. Радиусты сызайық. Бұл 5 сантиметрге тең, да? 5 сантиметрге тең. Жақсы, әрі қарай, А және Б нүктелері ол жанасу нүктелері, жанасу нүктелері, және ПО 13 сантиметрге дейін. Алдайды, ПО-ны қарастырайық, ПО дегеніміз 13 сантиметрге дейін. Давайте оны былай көрсе салайық. ПО 13 сантиметрге дейін, екенін көрсетейік осылай. Көрсеттік. Әрі қарай, find the perimeter of CEP дейді. CEP үшбұрышының периметрін табу керекпіз. Енді бізде жаңағы тақырыпты айттық қой, қарастырдық қой. Бұл жерде мынау шеңберіміз, мына үшбұрышқа, то есть PCE үшбұрышына сыртына іштей сызылған шеңбер десек те болады. Сыртына іштей сызылған шеңбер. Енді біз білеміз, что мынау 90 градус болатын, не? Мына 90 градус болатын. Сондықтан 90 градус болатын білеміз. Сондықтан бұл жерде АП Пифагор теоремасы арқылы нешеге тең болады? АП тең болады 12-ге. 12-ге тең екен таптық Пифагор арқылы. Қандай? ПОА үшбұрышында, иә? ПОА үшбұрышында Пифагор арқылы АП 12-ге тең екен таптық. Әрі қарай. Так, АП тең екен таптық деді ба? Жақсы. Енді мына екеуі X болсын. Я мына X болсын, мына да X болсын. X болсын дедік. Біз жаңа АП-ны таптық қой. АП-ны таптық, ол 12-ге тең болады. 12-ге тең болады. Так. И біз жаңа ғана бұған дейін дәлелдеген болатынбыз, что бұл 12 дегеніміз периметрдің жартысы. Оны қалай дәлелдейміз? Біз оны білеміз, что мынау 12 плюс x дедік па? Мынауымызда 12 болады. Мынауымызда 12 болады. И ә, 12 болса, делік мына жеріміз y болсын. Мынау екеуі y болсын. Онда периметр деген не нәрсе? Периметр дегеніміз ол PE, то есть PE қосылған PC қосылған CE, иә? Бірақ біз білеміз ғой мына жерде, что PE. Мен жазып алайын, периметріміз мына жерде шеңбердің үшбұрыштың периметрі PEC, үшбұрыштың периметрі PE қосылған PC қосылған қандай? CE. CE. Бірақ CE дегеніміз ол CD қосылған DE. Ал CD-міз болса, ол нешеге тең болып тұр? AC-ға тең болып тұр. А DE-міз болса, ол DE-міз болса, ол нешеге тең? BE-ге тең болып тұр, иә? Сонда осы CE-ның орнына солар жазатын болсақ, онда бізде қалай болады? PE қосылған PC қосылған AC қосылған BE. Түсінікті болды ма? Мына жерде қараңыздар. CE орнына нан жазсақ болады. Анан орнына мына екеуінің қосындысын жазсақ болады да. Неге? Өйткені CD дегеніміз ол AC-ға ұзындығына тең, BE мынаған тең. Сонда мен CE-ның орнына мынаны жазып шықтым да, қосындысын. Мынаны жаздым.
жазғаннан кейін біз білеміз, что PE ол тем қосылған PE қосылған BE и PC қосылған AC екеуі бір не, да? То есть неше болады? Так, AP біреуі PB болады. БП. Я на екеуін қосындысы БП болады. А на екеуін қосындысы АП болады. А БП мен АП екеуі тең екен білеміз. А бұл бізде жаңа периметр болып шықты, я? Сонда периметріміз ол тең болады 2 көбейтілген БП. Или АП, да? 2 көбейтілген АП. А АП-міз жаңа ғана таптық, ол 24-ке тең. Сонда я қоятын болсам 24-ке тең болады. Жақсы. Ну, енді өте оңай нәрсе, жаңағыдай жанамалардың кесінділері бар, жанама кесінділері. Сол арқылы бірден таба беруге болады да. Екені жанама кесінділердің бір-біріне тең болатынын білеміз. Келесі. Енді келесі бір тақырыпша, ол сырттай сызылған төрт бұрыш деп айтсақ болады. Сырттай сызылған төрт бұрыш. Сырттай сызылған төрт бұрыш. Сырттай сызылған төрт бұрыш деген не деген сөз? Шеңберге көбінесе осылай. Сырттай іштей деген кезде көбінесе шеңберді айтып отырамыз, да? Сырттай сызылған төрт бұрыш. Төрт бұрыш. Енді сырттай сызылған төрт бұрыш туралы айтып отырмыз. Енді осының бір суреті бар болса, суретін қойып көрейік. Мынандай, иә, сырттай сызылған төрт бұрыш. Шеңберге сырттай сызылып тұр мынау төрт бұрыш. Сырттай дегеніміз, яғни ішіне шеңбер сызамыз. Ол шеңбер жаңағы төрт бұрыштың барлық қабырғаларының тиіп тұрады деген сөз, да? Барлық қабырғаларының тиіп тұрады. Енді біз мына жерде мына нәрсені көріп тұруға көруге болады. Қараңыздар. Мына жақта ДС бар, иә, ДС. Мына жақта АБ бар. Мына жақта БС бар, мына жақта АД бар. То есть мына жақта АБС да бар, да? А мына жақта тоже АБС да бар, иә? Неге? Өйткені мынау жанама кесінділер ғой, олар екеуі тең болады. Мынау мен мынау тең болады, иә, әрдайым, да? И мынау мен мынау тең болады деген сияқты, да? Мынау мен мынау тең болады деген сияқты. Олар тең болғандықтан бізде осындай нәрсені көруге болады, что бұл жерден не істеуге болады? АБ қосылған СД, иә, қарама қарсы қабырғалардың қосындысы, мына қарама қарсы екі қарама қарсы қабырғалар тұр ғой, солардың қосындысы басқа қарама қарсы екі қабырғалардың қосындысына тең болады деген сияқты тұжырым жасауға болады. Өте оңай. Бұны білмесек те әрдайым жасай беруге болады, да? Өте оңай тауып алуға болады. Бірақ осыны біле жүрейік, да? Екеуі тең болады. Есептерді қарастырамыз, сол есептерде түсінікті болады, да? И сондай бір қасиеті ол. Но факт ретінде қолдансаңыздар да болады, олимпиадаларда ештеңе етпес. Ну, мен бұндай кездерде бұл нәрсені қатты жаттауға тырыспаймын. Жай ғана мына қасиетті қолдана саламын, мысалы. Иә, мына x. Иә, мына x, x деп аламын, y, y деп аламын деген сияқты. Бірақ енді бұл жерде факт ретінде қолдансақ та болады. Давай де кеттік. Егер де сырттай сызылған төрт бұрышқа қарама қарсы қабырғалар тең екенін білеміз, сол қасиетті қолдана саламыз, да? Мысалы АБ қосылған СД ол тең болады АД қосылған БЦ, екеуі тең болады. Енді АБ бізде 15-ке тең, СД СД белгісіз, СД-ні табу керек біз. АД ол 16-ға тең, және БЦ ол 10 сантиметрге тең болады. Сонда СД тең болады 11-ге, иә? Да, келесі есебіміз. О, мәтін есеп екен. Енді мәтін есебімен біраз отыратын сияқтымыз. Так, қарайық. АБСД бізде параллелограмм екен берілген екен, да? АБСД параллелограмм. Так, давайте сонда АБСД деген параллелограммды сызып көрейік. Қолымыздан келгенше. С
Сызып көрейік. Міне осындай параллелограммамыз бар. Такс. Так, давайте біз төбелерін көрсетейік. А, Б, С, Д деген параллелограммамыз бар екен. Ары қарай бір оқып көрейік, жалғастырып. Circle is drawn inside ABCD дейді. Бізде ABCD. Бізде шеңбер сызылған. Шеңбер. Such that it is tangent to the sides A, B, B, C, C, D. То есть А, Б қабырғасына, Б, С қабырғасына, С, Д қабырғасына. Осыларға осындай бір шеңбер тиіп тұр да. Тиіп тұр. Бірақ ол наған тимеуі мүмкін да. Неге? Өйткені бізде параллелограмм ол әрдайым іштей шеңбер сызу мүмкін емес да. Әрдайым. То есть немесе, ну, әрдайым сызу мүмкін емес жағдайлар бар. Және де параллелограмм сырттай шеңбер сызу тоже қиын нәрсе да. Егер параллелограммыз вот квадрат немесе квадрат болса сызуға болады, а бірақ ромб жаңағыдай ромб тәріздес, егер де 90 градусқа тең емес болса, қабырғалар тең емес болса, онда біз сыза алмаймыз. Так, енді шеңберімізді қалай сызсақ болады екен көрейік. Шеңберді сай осындай бір шеңбер. Ойына шеңберім ғой кетті. Осындай бір шеңбер сызылды делік, ол жаңағы қабырғалары санап тұр. Так, әрі қарай оқиық. Осындай текстерді ақырын оқыған әдем болады. E is a point on CD дейді. E дегеніміз ол CD бойында жатқан нүкте екен дейді. Such that AE is also tangent to the circle дейді. То есть бізде сондай бір жанама өткізу керекпіз А арқылы, который енің бойында жататын, и ол мынандай да қазір. Осындай бір е нүктеміз бар. Иә, что АЕ жанама болатындай дейді. Сонда бір е нүктеміз бар. АЕ жанама болатындай. Осы шеңберге. Келесі. Да, оқиық. Given AE is equal to BC. Так, AE BC-ға тең екені берілген дейді. Иә, AE BC-ға тең екені берілген. Значит, деген сөз бұл қандай трапеция? Тең бүйірлі трапециямыз. Яғни AE BC-ға тең екен берілген. AD. Так, енді AD-ны қарайық. AD-ның ұзындығы ол бізге берілген екен. Давайте адының ұзындығын көрсетейік. Адының ұзындығы. Адының ұзындығы 12 сантиметрге тен. Ары қарай. CE 7 сантиметрге тен дейді. CE 7 сантиметрге тен. Так, онда біз кішкентай қылып көрсетейік. Жетіге тен. Ары қарай. Find the perimeter of ABCD. Яғни ABCD-ді периметрін табу керек тік төртбұрышының, параллелограмның. Жақсы. Енді ең алғашқысында біз білеміз, что параллелограмм екенін білеміз. Егер бұл параллелограмм болса, онда қарама-қарсы қабырғалары тең екенін білеміз. Давайте қарама-қарсы қабырғаларын тең екенін білу арқылы
біз мынаны теңегенін айтайық. Бұл нешеге тең? 12-ге тең деген. Так, енді бізге берілген екені АЕ БЦ-ға тең екені АЕ БЦ-ға тең. Так, АЕ БЦ-ға тең екені берілген. Сонда бұл 12-ге тең болады. Так, АЕ БЦ-ға тең. Ең сонда бізде не шықты, что АЕ, БЦ және АД үшеуі бір-біріне тең болып шықты. Үшеуі бір-біріне тең болып шықты. Айтты, соларды көрсетсе айтты. Мынау, мынау, мынау үшеуі тең болып шықты. Енді біз жаңа ғана теорема өттік қой. Егер де тік төрт бұрышымыз сырттай сызылған болса, онда қарама-қарсы қабырғалар тең болады деп айттық, иә? Сонда біз мына жерде не байқай аламыз? АБ АБ қосылған СЕ ол тең болады БЦ қосылған АЕ. Бұл жерде АБ нешеге тең? Так, АБ белгісіз. АБ-ны тауып алуға болады. СЕ ол 7-ге тең. Ана жақта 12 қосылған 12. Сол кезде бұл АБ-мыз тең болады 17-ге, қателеспесем 17-ге тең болады. Енді қарай, бұл АБ 17-ге тең ғой. 17-ге тең болып шықты. 17-ге. Егер де АБ 17-ге тең болса, оған қарама қарсы қабырғамыз, яғни АБ-ға қарамасын. Бір параллелограмм болғандықтан АБ-ға қарама қарсыға қабырғамыз С-ді екеуі тең болып қалады. Яғни С-ді 17-ге тең болады. Егер С-ді 17-ге тең болса, ДЕ 10-ға тең болып қалды, иә? Болды ғой, бізге уже параллелограммның ауданын несін таба саламыз, иә? 2 периметрі. Периметрі ол тең болады. 2 көбейтілген бізде қарама қарсы қабырғалар тең болғандықтан сол тең емес екі қабырғасын қоса саламыз. Яғни 12 қосылған 17 2-ге көбейтеміз. Сонда ол тең болады 58-ге. Такс. 8-ге. 58-ге тең болады. Өйткені мынау 30, 29, 29 2-ге көбейтеміз 58-ге тең болады. Так, келесі есебіміз. Мынандай бір есеп бар. Соны бір кішкене талқылайық мына жерде. Так, A, B, C, D, circumscribes, O дейді. Бізде төрт бұрышымыз сырттай сызылған екенін берілген. Егер де С-ді 9-ға тең, А-ды 12-ге тең екен белгілі болса, онда табу керек БЕ ұзындығында. Мына БЕ ұзындығын табу керек. БЕ ұзындығында. Давайте оны бүйтіп қызылмен бүйтіп бөлек қояйық. БЕ ұзындығы. БЕ ұзындығын біз X деп көрсетейік. Так. Енді біз неден бастаймыз? Давайте біз нені сызайық? FG-ны сызайық, иә? FG-ны сызайық. FG. Ой, FG деп ой. Давайте нүктелерді белгілеп алайық. Жоқта. Біріншісі, мынау нүктені F деп алайық. Давайте мына нүктені G деп алайық. G. Алты емес, G болды, иә? G-ны қалай көрсетсек болады? G ауысады. Енді осы жерде сурет бойынша сәйкес келмеуі мүмкін, бірақ бұлар екеуі 90 градусқа несеп тұр анау былай. Мынауымыз бұрышы 90 градус болатын білеміз. Иә, 90 градусқа тең болатын білеміз. Ары қарай мына жақта да мынау 90 градусқа тең. 90 градусқа тең. Мына екеуі DC is AB екеуі параллель екенін де байқауға болады. Иә? Так, АБ, екеуі, С-ді екеуі параллель, иә? Параллель болғандықтан,
мыналар да бір параллель болады, иә, CGO мен OF. Және де олардың параллель түзулерге перпендикуляр болып тұр ғой. Яғни OG, OG. OG ол CD-ға перпендикуляр. Және OF кімге? OF перпендикуляр AB-ға. Және де ортақ нүкте бар да, ортақ нүкте. Значит, ортақ О нүктесі бар. Нүктесі бар. Сондықтан G, O, F нүктелері коллиняр екенін байқаймыз. Коллиняр, яғни бір түзудің бойында жатыр. Коллиняр. И егер олар коллиняр, яғни G, O, F деген бір ұзындығы кесінді болса, онда мына төрт бұрыштың ішінде барлық қабырғалар тең екенін байқаймыз. Мына төрт бұрыштың ішінде барлық қабырғалар тең екенін байқаймыз да. Значит, бізде мынауымыз ГО, ол радиус болып қалады да. И мына жақтан тоже мынандай бір не жасаймыз да. Бұл да 90 градус болып қалады. Яғни мынау радиус болады. Иә, радиусымыз. Радиусымыз нешеге тең? 6-ға тең болып қалады. Неге? Өйткені мынау бізде 6-ға тең, мынау да 6-ға тең болады да. Сондықтан біз радиусымыз 6-6-ға тең болып қалады. Так, жақсы. Ары қарай. Енді тең болды. Енді мына нүктені көрсетейік. H деген нүктені көрсетейік. H нүктесін. H. Сонда H, O, G, D. Ол бізде тік төртбұрыш және барлық қабырғалары тең тік төртбұрыш болады. Сонда бұл, то есть тік төртбұрыш и барлық қабырғалары тең болғандықтан бұл квадрат болып қалады да. Квадрат болды ма, онда мына бөлігі ол 6-ға тең болады, 6-ға тең. Мына бөлігі де 6-ға тең болады. Сонда мына бөлігі G-сы ол 3-ке тең болып қалады, 3-ке тең болып қалады. Енді бұл 3-ке тең болса, онда мынау да 3-ке тең болып қалады, G-E, C-E и C-G. Сонда біз білеміз ғой, что ол жанама кесінділер болғандықтан GC и тең болады CE. Екеуі тең екенін білеміз. Екеуі тең болса, анау 3-ке тең болады. Таптық. Так, енді осы жерде біз тағы да мынандай перпендикуляр сызайық C-дан. Егер біз C-дан перпендикуляр сызатын болсақ, олмыз, мынау перпендикуляр болады. Ол перпендикуляр болса, біз мына бөлікті білеміз, иә? Бұл 3-ке тең екенін табуға болады. Неге? Өйткені тік төртбұрыш қой. Мысалы, қараңыздар. Давайте бұл нүктені K деп алайық. K деп алайық. K. Так, K деп алғаннан кейін мына 3-ті өшірейік та, бұл FK-мыз ол нешеге тең екенін жазайық. FK-мыз ол тең болады 3-ке. Сонда бізде мынандай тік төртбұрыш пайда болды, иә? F, K, C, G деген тік төртбұрыш пайда болды. Неге? Өйткені бәрі 90 градус, ішіндегі бұрыштар. Ішіндегі бұрыштар 90 градус болғандықтан қарама-қарсы қабырғалар тең болады, яғни 3-ке тең болады. Енді біз мына нәрсені білеміз. Бұл жерде мына нәрсені білеміз, что BE ол тең болады BF-ға. BF-ға. То есть, біз яна X деп көрсеттік қой. X-ке тең болады. Бірақ біз FK, то есть BF-ті қараңыздаршы. BF дегеніміз ол тең болады BK қосылған FK. Бірақ FK бізде 3 екенін білеміз. Сонда бізден не шығады, что BK ол тең болады X минус 3-ке тең. Давайте соны біз көрсетейік. Мына жақта X минус 3-ке тең екенін жазайық осы жерге. X минус 3-ке тең. О, бізде более-менее есеп шықты. Қараңыздар. Енді мынауымыз тік төртбұрыш екенін білеміз. Иә, мынау тік төртбұрыш екенін білеміз. Мынандай тік төртбұрышымыз бар. Егер де тік төртбұрыш екенін білетін болса, СК, СК, ЦК, СК дейміз, иә? СК ол тең болады 12 екенін білеміз.
Неге? Өйткені ол мына қабырғаға қарама қарсы тұр ғой, иә. И бұл жаңағы мынау тік төртбұрышымыз, иә, тік төртбұрыш, яғни бәрі 90 градус болып тұр. Сондықтан қарама қарсы қабырғалар тең болады, яғни мынау 12 болса, мынау да 12-ке тең болады. И бізде уже Пифагор теоремасын қолдануға болатын жағдай келді, иә. Пифагор теоремасы қандай үшбұрышқа? CKB үшбұрышына Пифагор теоремасын қолданамыз. Пифагор теоремасы. Давайте, кеттік ал. Қалай қолданамыз? CB или BC квадрат гипотенузасы, иә? Тең болады CK квадрат. Содан кейін қосылған KB квадрат или BK квадрат. Енді BC квадратымыз ол X қосылған 3-ке тең болады, иә? Осының квадраты тең болады. СК дегеніміз ол 12-ге тең. Ал БК квадрат жазуын күттім. БК квадрат, яғни X минус 3-тің квадраты, иә? X минус 3-тің квадраты. Енді осы теңдеуді шығаратын болсақ, бізде есебіміз шығып кетеді уже. Мынандай бір нені қолдансақ болады бірден, иә? Мысалы, мынаны біз қалай жазсақ болады? Керек емес па? Ну, жазайық. X минус 3, X минус 3 квадрат қосылған, азайтылған, ой, қосылған 4 көбейтілген, X көбейтілген 3 деген формула бар, иә? Ол қандай формула дейсіздер? Мынандай формула ғой. Бір мынандай формула бар. То есть, егер де A қосу B квадрат, иә, квадрат болса, ол нешеге тең болады? A минус B-ның квадратының 4AB-ны қосқанына тең болады. Неге? Өйткені мына жақта минус 2AB бар, ана жақта плюс 2AB бар. Сондықтан ол 4AB болады. И осылай жазсайық, чтобы ана жақшаны ашып отырмай-ақ қысқарта саламыз. Одан кейін кетті ал. Бәрі кетті. И X-іміз. Біз 12 квадратын жазуымыз кетті. Кешіріңіздер. 12 квадрат. Сонда бізде 12x тең болады 12 квадрат, яғни 12 12. Сонда x-іміз тең болады 12. Оза есебіміз шықты. Так. Так, ары қарай. Қарайық. Сөз есебіңіз бар сияқты. Ол емес па? Бұны таптық қой. Бұнда жаңағы қарастырдық. На и сегодня. Давайте осы есепті қарастырайық. Так, давайте ақырын бір оқып шығайық та, содан кейін есепті шығаратын боламыз. The radius of the inscribed circle in the figure is 6 cm. Дейді, yeah? Так, бұл іште сызылған шеңбердің радиусы 6 сантиметрге тең екені берілген. 6 сантиметрге берілген. Find the perimeter of the quadrilateral ABCD. ABCD төртбұрышының периметрін тап. Өте оңай есеп деп қабылдасақ болады. Давайте біз бұл есепті шығарайық. Ең алдымен бұл радиустарды берілген, иә? Радиустары берілгендіктен бұл жерде біз мынандай нәрсе істей аламыз. Мынаны қосатын болсақ, мынау бізде 90 градусқа тең, иә? Мына екеуін қосатын болсақ, мынау да 90 градусқа тең, және төртіншісі де 90 градусқа тең болады. Неге? Өйткені көп бұрыштың ішінде кішкі бұрыштардың қосындысы, яғни көп бұрышымен төрт бұрыштың, иә? Ол 360 градусқа тең болады, яғни 4-нішісі 90 градус болу міндетті болып қалады да. Ары қарай бізде енді есептің шарты бойынша радиусы 6 сантиметр екен де, иә, мына шеңбердің радиусы 6 сантиметр. Давайте біз сол 6 сантиметрді жазып шығайық. Мына 6-ға тең делік, мына 6-ға тең. Енді бұл квадрат болып қалды, мынау 6-ға тең болып қалады, и мынау да 6-ға тең болып қалады деген сияқты да. 6-ға тең екенін таптық. Енді мынауымыз AH. Мынау екеуі неше болады? 7 болады. Бітті ғой, иә? Мына екеуі
3 болады, иә? 3 болады. Бұрай дейді есебіміз бітті. Істейміз, периметрін табамыз. А, Б, С-дан. А, ол периметр өте оңай. Табу, иә? А, Б, С-ді. А, ол тем болады. Қараймыз. Так. Неше? Әрқасы 2-2-ден кездескен, иә? На, мынау да бар екен ғой, 4 екенін жазуға ұмытып кеттім. Мынау 4 екенін жазуға ұмытып кеттім. Сол кезде 3 бар. Потом 4 бар. Одан кейін 7 бар екен. Одан кейін 6 бар. И осылардың барлығын қосып 2-ге көбейте саламыз да. Сонда ол нешеге тең болады? 7, 14, 20, 40 болу керек, иә? 40. Сонда периметріміз 40 болып шықты. Осымен осы сабақтың, осы тақырыптың есептер аяқталды ған сияқты. Әлде бар ма екен тағы да? Все болды, аяқталды. Жақсы, келесі видеода кездескенше.